Мынау кейде отбасылық жағдай жайында тақырып қозғағым келіп отыр. Кейде отбасыда түсінбеушіліктер болады. Жағдай әрқалай болады. Ұрыс жанжал болады. Кейде бұны көтер алатындар бар, көтер алмайтындар бар. Осыған байланысты қысқаша бір насихат кеңес айтқым келіп отыр. Жалпы дінімізде барлық уақытта отбасыны сақтап қалуға отбасыға көңіл бөлуге шақырған. Алла субханаху ва тааала Құран Кәрімде уаашируһуна бил мааруф дейді. Отбасыларыңызбен жақсы қарым-қатынаста болыңыздар. Жақсы өмір сүріңіздер дейді. Фа ин каритумуһуна. Егер оларды ұнатпасаңыздар да. Былай қарайтын болсақ, фа аса ан такраху шайан. Мүмкін біз ұнатпаған нәрседе Алла субханаху ва тааала бізге көптеген нығметтер беріп қоюы мүмкін да. Қазақта мақал бар. Бас екеуі болмай, мал екеуі болмайды. Отбасы құрған уақытта Алла субханаху ва тағала сол отбасыға өзінің беретін үлкен бір берекеті бар екен да. Үлкен берекеті. Мына қазақтың жаңа айтқан сөзі жай айтылған сөз емес екен. Отбасы құрған уақытта не? Оған міндетті түрде береке де келеді екен. Сол үшін отбасыны барын сақтап қалуға тырысу керек. Енді кейде түсінбеушілік болған уақытта ең бірінші адам не істеу керек? Ең бірінші адам өзін ұстай білу керек. Әрқашан не адам өзін ұстап сабырлық ету керек. Жаман ой, жаман іс-әрекетке ешқашан бармау керек. Және де Алла субхана ва тағалаға жалбарып дұға ету керек. Және барынша отбасының дұрыс отбасы болып қалыптасуына әрекет жасау керек. Бұл ерлі зайыптыларға айтылатын нәрсе. Сол үшін отбасын сақтайық әрқашан да. Отбасыға қатты көңіл бөлейік, бала шағаға, отбасымызға. Өйткені ол жерде Алланың берекесі бар. Ал ажырасу мәселесін келетін болса, ажырасуды бұл шайтан жақсы көретін амал. Алла тағала жақсы көрмейтін амал. Сол үшін әрқашан отбасымызға берік болайық, әрқашан да Алла субханаху ва тағала дұға етейік. Алла баршамыздың отбасымызға берекесін берсін, амандығын берсін иншалла. Садақа қауіп қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.